Құрметті өмірден алынған каналының оқырмандары, менің каналыма қош келдіңіздер. Әңгімені соңына дейін тыңдап, менің каналыма жазылуды ұмытпаймыз. Дәрігерге емес, тәуіпке емдеткен жеңгем қайтыс болды. Биыл міне 3 жыл өтіпті. Жаным алтын жеңгем, өзіңді қатты сағындым. Сыңғырлаған күлкіңізді, еркеңіз деп айтатын сөзіңізді сағындым. Артыңызда жылап 3 балаңыз қалды ғой жеңгем-ау. Ақымақ отбасым сіздің түбіңізге жетті ғой. Сіздей алтын кісіден одан айырылғанын кеш ұқты. Жеңгем деген сағыныш өзегімді өртеп жатыр. Осыдан 5 жыл бұрын жеңгем байқаусызда столдан құлап басын жарақаттап алып еді. Анам қоярда қоймай люстраны жуғызды. Мен қанша рет өзім жуамын дегеніме қарамастан анам жеңгеме істетті. Қазір келемін деп сыртқа шығып кеткенде шыңғырған дауыс қатты шықты. Үйге қарай жүгірдік. Кірсем жеңгем жерде жатыр, қатты құлаған. Онымен қоймай жерде тұрған қатты орындық бар еді, соған баспен түскен екен. Жарасын спиртпен сүртіп мақта басып қойдық. Скорый шақыру керек деп хабарласайын дегенде анам керек емес, жазылады деп қарсы болды. Анашым, көріп тұрсыз ғой, басы қанағанын ойнайтын нәрсе емес дегенше анамша бете қалды. Амал жоқ, жеңгеме өзім күтім жасадым. Сол кезден бастап жеңгем жиі басым ауырады деп шығынданып жүрді. Жүріңіз бірге поликлиникаға барайық дегенде анам, енем, ұрсады басылар, дәрі әкеліп берсең болды деп қоя салатын. Кейде басын ұстап бір нүктеге қарап үндемей қалатын. Онысына қатты қорқып не істерімді білмей кететін едім. Тіпті балаларының жылағанын көтере алмайтын. Ауырмай тұрып онда ерсі қылықтары жоқ еді. Ұрсу дегеннің не екенін білмейтін еді қайран жеңгем. Балдарына ұрсып ұрпақ түлігі ей деп дауыс көтермейтін. Бұл уақытта ағам жұмыста еді, поляда жұмыс жасайды. Одан босай қалса таксоват етеді. Табыс көзі жақсы, үйге бәрін үйіп төгіп әкеліп қоятын. Жеңгем екеуміз жастымыз. Ол 17 жасында келін болды, ағамнан 8 жасқа кіші. Сонда таң қалатын едім, менімен жасты, бірақ барлық шаруаны іліп әкететін еді. Жас қой, әлі де үйренеді деген ой анамда жоқ еді. Келін ба келін болды, бәрін жасау міндетті деген наным сенімдері ақыры адамның өліміне әкелді. Қазақтардың келін бәріне міндетті, жасау керек, істеу керек дегенді мүлде құптамаймын. Ол да адам, ол да біреудің мәпелеп өскен баласы. Қалайша біреудің баласын малай ретінде жұмсау не деген надандық. Келін келмей тұрып бұл үйде қалай өмір сүрген, келін келсе болды бәрі инвалид адамдай болады да қалады. Ағам жеңгемді қатты жақсы көретін, бірақ анамнан аса алмайтын. Әкем тіптен шаруасы жоқ, бізде бақтада жасайды, үйге келгісі жоқ. Тек балдары немерелер үшін келетін. Анам онда да түгін қоймай ұрсып, миын аштып отыратын. 2 қабат кезде жерік асына дейін тығып әкелетін едім. Байғұс жеңгем қуанып жеп алатын. Анашым, енем біліп қоймасын деп ауданда тұратын едік. Сол ауданда колледж бар, сол жерге оқуға түсе салдым. Үйіме жақын болайын деп, ал жеңгем менімен жасты болса да оқу оқымады, тек мектеппен тоқтатып қалды. Оқу оқуына анам қарсы, тиер байына тиді, туатын баласын туды, енді не қылады о. Одан да үйін жинасын, ол оқуда болса үйді кім жинайды, кім тамақ жасайды, кім қора тазалайды деп бақырып берекен алатын. Анам жоқ кезде бізден бақытты жан жоқ еді. Бәріміздің жауымыз анам, шыны керек, туған анам болса да ол кісіге деген көңілім суып кеткен. Кезінде енем күн бермеген, осылай болғаныма сол кінәлі деп әкеме тисетін, сенің шешең құртты өмірімді деп. Жеңгем төркінге аса көп бара бермейтін, тек телефонмен сөйлесіп тұрады. Анда-санда 6 айда немесе 1 жылда ғана жібереді. Тұңғышым босанған кезде ғана ұзақ жатып келді, төркінде күтінсін деп. Төркінде 40 күн күтініп қалжаланып үйге келгеннен күйбең тірлігі басталды. Колледждегі қызықтарды айтсам қызығып қарап отыратын еді. Шіркін, менде оқысам ғой деп. Осыдан кейін барынша айтпауға тырысатын едім, көңіліне алып қалмасын. Қызыққанына қарап жүрегім ауырып кететін. 21 ғасырда да емші тәуіп дегендерге сенетіндерді көрдім. Ол кісі ағам мен анам жеңгем ауыра берген соң тәуіпке апарды. Бір шөптер беріп ішкізіп әйтеуір өтірікті сапырып жіберген. Оны жеңгем ішіп, оны құсып 2 есе ауырды, ішіндегі 3 айлық шаранасы түсіп қалды. Ақыр соңы больницаға жатты, бірақ көп жатқызбай шығарып алды. Олар врачтар ақша жасау үшін өтірік жатқыза береді, болмайтын укол салып уақытты алғанша үйде емделе береді дейді нам. Оны мақұлдаған ағам жеңгемді шығарып әкелді.
Ауруханадан шыққан соң біраз жақсы болып қалғандай жүрді. Бірақ көп сөзбай бас ауруы қайта басталды. Даусы шықпай жылайтын, шыдай алмайым, шаршадым тоқтаусыз аурудан деп өзін ұрғылайтын. Оған қосылып мен де жылайтын едім. Жалғыз ағамның әйелі, әпкемдей болып кеткен жанашыр жан еді. Менімен жасты болса да ойлауы үлкендер секілді еді. Кейде сіңілімдей еркелеп күліп ойнайтын. Күндер өтіп жатыр, жеңгем ауруы асқынып жатыр, одан кейін талып қалуды шығарды. Көз алдында сөйлеп тұрып талып қалатын, осылай 19 күн талып оянып жүрді. Бір күні сырттан кіріп келе жатып тағы да талып қалды, бірақ бұл жеңгемнің соңғы сәті еді. Ағам көтеріп бөлмеге апарған, біраз жатса оянат деп күттік. Кеш құрым уақыт еді, бәріміз ұйықтап қалыппыз. Таң ерте тұрсақ, жеңгем әлі оянбаған, түртіп көрсек денесі мұздай. Жеңгелеп аңырап жыла қала бердім. Жаназа, жетісі бәрі өтті. Жылым берген кезде анам ағама басқа әйел әкел, енді тірі адам тіршілігін жасайды дегенде алғаш рет ағам ішіндегі бар ашуын шығарды. Анама деген қаншалықты ренішінің бәрін ашып айтты да 3 баласын мені алып қалаға көшіп кетті. 2 жылдай болды, араласып жүрген жоқ. Анам маған хабарласып немерелерін көріп жылап-жылап өшіріп қоятын. Қолда барда алтынның қадірі жоқ, осы нәрсені уақытында ойлану керек екен. Соңы